Бір жылға жуық парламент қабырғасында жатқан масс-медиа туралы заң жобасын мәжіліс екінші оқылымда қабылдап, сенаттың мақұлдауына жолдады. Заң жобасында журналистердің мәртебесін арттыру, журналистердің құқықтарын нығайту және міндеттерін қайта қарау, журналистердің артықшылықтарын кеңейту үшін нақты ұсыныстар көзделген деп отыр. Журналистер қауымы қарсы болған баспасөз картасы бұл құжаттан алынып тасталды. Еліміздің бұқаралық ақпарат құралдары күтіп отырған масс-медиа туралы заң жобасы мәжілістің қабылдауынан өтті. Бірінші оқылымда талқылау барысында аккредиттеу мен баспасөз картасының тұжырымдамалық айырмашылығының болмауына байланысты бұл норма дау тудырғаны мәлім. Нәтижесінде жұмыс тобы баспасөз картасы деген ұғымды заңнан алып тастады. Сондай-ақ бұқаралық ақпарат, діни телебағдарлама, телерадио арнаны есепке қою туралы куәлік ұғымдары да алынып тасталды. Тағы бір мәселе журналистердің материалының ескіру мерзіміне қатысты да өзгеріс енді. Журналистің материалына қатысты арада қаншама жыл өтіп кетсе де, мына журналист ар намысыма, қадір-қасиетіме, беделіме нұқсан келтірді деп сотқа жүгініп жататындар бар. Ең алдымен журналистердің мәртебесі айқындалды, журналистердің мәртебесі бекітілді, әсіресе ерекше жағдай жұмыс жасаған кезінде олардың сақтандыру, я болмаса тиісті жабықтармен, тиісті құжаттармен қамтамасыз ету мәселесі қаралды. Екінші мәселе ол мынау мерзімі шектелді, бір жылға деп белгіленді. Жалпы бұл біздің тарихымызда, заңнамада болмаған нәрсе, қазір бір жылға деп бекітілді. Депутаттар бұл заң жобасына айтарлықтай өзгеріс енгізік деп отыр. Толыққанды өзіміздің жалпы ойлаған негізгі нормаларды үлкен күреспен алып өттік, қоғамда үлкен резонансты заңдар болды. Ішінде білесіздер, пресс-картаға байланысты қандай айқай болған, одан бөлек үкіметтің қорытындысына жіберілген бірнеше нормалар біраз үкіметтен қолдау таппаған сәттер болды. Сонымен қайтадан біздер күресіп, өзіміздің түпкілікті негізгі ойымызға жеттік қой деп ойлаймын. Негізі жалпы толыққанды болмаса да көңіл толатын дұрыс заң қабылданды деп есептеуге болады. Құжатта көрініс тапқан тағы бір өзгеріс, мемлекеттік органдарға жолданған сауалдарға жауап беру мерзімі 7 күннен 5 күнге қысқарды. Журналистер қауымы 3 күн сұрағанды. Сөйлеу болса, оның комментариясын беру болса, ол 2 күнде беру тиіс. Ал егер де журналист сауал болса, ол 7 күн күтіп, біз 5 күнге шегердік, түсірдік 5 күнге. Бірақ 3 күнге оны қысқартсақ, ол тісті сауалнаманың оны тиісті жұмыс жүргізу керек, оны зерттеу керек, ақпарат жинау керек. Сондықтан нақты тиіс сауатты ақпарат жинау өте қиын. Сондықтан біз саны емес, сапасына назар аударайық. Сондықтан біз 7 күн 5 күнге түсірдік, ол өте тиімді деп санаймын. Масс-медиа туралы заң жобасына дауыс беру барысында 85 депутаттың екеуі қарсы болды. Соның бірі депутат Жаңбыршин қазақ тілін қолдаумен ЛГБТ-ға қарсылық білдіру нормасы өтпеді дейді. Біреуімен иә. ЛГБТ-ға байланысты ұсыныс өтпей қалғасын қарсылық білдірдіңіз бе? Біреуі сол мысалы. Екіншіден біздер жаңа тілге байланысты мәселелерді көтергенбіз. Ол нормамызда мысалы өтпей қалды. Қанша пайыз сұрады? 80% сұрады Мұсабаев екеуміз. 80% мемлекет тілде, 20% басқа тілде болсын деп. Бірақ жаңа пайыз таптым, онда кіргізбей тастады. Сондықтан біз қарсы болдық. Сонымен аталған құжат мәжілістен сенатқа жолданды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.